Бишімбаевтың ісіне қатысты кезекті сот отырысында көріпкелден жауап алынды. Картамен балашып, табыс тапқан азаматшаға күдікті Нүкенова қайтыс болған күні, яғни 9-шы қарашада хабарласқан. Екеуара әңгімеде не айтылды? Тараптарды әріптесім Назерке Тоғжан тыңдап келді. Бүгінгі сот отырысына көптен күткен көріпкел келді. Куәгер бірден бәзбіреулерден қысым көріп жүрген айтып, судьядан жабық есік жағдайында жауап алуды сұрады. Судья оның өтінішін ішінара қанағаттандырды. Аты-жөні, жеке бас мәліметі, сондай-ақ 500-ін бұқаралық ақпарат құралдарына көрсетпеуді ескертті. Онлайн байланыс арқылы куәлік еткен көріпкел Шымкент қаласынан айтуынша, айыпталушының анасымен 2 жыл, ал Бишімбаевтың өзімен 1,5 жылдай таныс. Экс-министр бұған дейін талай мәрте бизнеске қатысты кеңес алып, көмегіне жүгінген. Ал қайғылы оқиға болған күні, яғни қарашаның 9-ында түс кезінде Бишімбаев аяқ асты қоңырау шалыпты. Бұрынғы министр оған әйелімен ішімдік ішіп, көңіл көтерген соң төбелесіп қалғанын айтқан. Көріпкел бұл жолы қуандық әдеттегідей емес, мас болды дейді. Он говорит, пожалуйста, посмотрите, и у него голос был какой-то, вот заговаривает и тщательно подбирал слова, как не такой, как обычно. Нүкенова қайтыс болған күні Бишімбаев көріпкелге бірнеше мәрте хабарласқан. Оны айыпталушының ұялы телефондағы кіріс-шығыс қоңырауларымен хат алмасулары айғақтайды. Бұл шамамен күндізгі 2 мен кешкі 8-ге дейін жалғасқан. Судья көріпкелден Бишімбаев әр қоңырауында не жайында айтқан тәптіштеп сұрап шықты. Алайда куәлік етушінің жауабы қысқа әрі бір-біріне ұқсас. Напишите, что у него все хорошо. Напишите, я без задней мысли, без ничего. Даже это. Я думала, он пьяный, не воспринимала даже его серьезно. Көріпкел Бишімбаевқа албастан жедел жәрдем шақыр деп айттым деп отыр. Қайта-қайта хабарласып, мазасын алған соң, күдіктінің анасына телефон шалып, бір жамандықты іші сезген айтқан. Бірақ айыпталушы тарап, екінші күдікті Бақытжан Байжанов, көріпкелдің сөзі шындыққа жанаспайды деп шағынды. Я не знаю, ее показания мне поможет. Мен қазір осы жерде айтылғандардың бәрін тыңдап тұрмын. Түсінгенім алғашқы қоңырау шалу уақыты сағат түскі 2-нің шамасында болған. Ол кезде мен оқиға орнында болмадым. 3-тен 51 минут кеткенде мен қуандықтың жанында болдым. Ол жерде не болғанын білем. Көріпкел өтірік айтып тұр. Дәрігер шақыр, жедел жәрдем шақыр деп айтқан емес. Ол әрге салтанат тынықсын, миы шаршаған, біраздан соң оянады. Сосын үйге барасыңдар деді. Жауаптары бір-бірмен қабыспаған тараптардың сөз ұрғасылы түскі дейін созылды. Әркімнің өз шындығы бар десекте аққарасын анықтау тек сот мойнында. Я считаю, что он... Мен Қуандық Бишімбаев қасақана әрі аса қатыгездікпен адам өлтірді деген айыппен келіспейм. Сот материалдарынан көріп біліп отырсыздар. Тек жасаған ісі үшін ғана жаза арқалау керек. Бүгінгі сот отырысында тағы бір тұлғадан жауап алынды. Экс-министрдің Алматыдағы үй қызметшісі Нүкенова мен Бишімбаевтың арақатынасы жайлы бар білгенін айтты. Алайда сотқа қатысқандардың үміті басқа болатын. Олар дәл сол қылмыс жасалған күні елордада Қуандықтың үй қызметшісі болып істеген кісіні күткен. Мы предполагали то, что будет вызвана та домработница, которая именно следы крови в квартире фиксировала и отправляла Байжанову. Назерке Тоғжан, Рустамбек Оспанов, 24 KZ.